Қайырлы кеш, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда Дастан Сейілханұлы, әріптесім Айдана Өтегенова. Алдымен аңдатпа. Алматыда 22 жастағы қызды танысы алдап, ішімдік ішкізіп, зорлық көрсеткен. У него дома находясь. Мені өз үйіне апарды, есімді арасында жиып, қарсылық көрсетуге тырыстым. Бірнеше айдан бері әділдік іздеген бойжеткеннің ісі неге әлі сотқа жетпей жатыр? Күдікті жазасынан құтылып кетуі мүмкін бе? Мен Әйгерім Пернебек толығырақ айтам. Павлодарда қатты бораннан 52 миллион теңгеге орнатылған шырша құлады. Ал Қостанай облысы Жетіқара ауданында қылқан жапырақтың қаржысын төлемеген үшін кәсіпкер бұзып алып кеткен. Мерекенің сәнін келтіреміз деп миллиондаған қаржына желге шырып жатқан жоқпыз ба? Безендіруге қатысты былықтарды мен Сүндет Оралбеков айтам. Түркістан облысында жан түршігерлік жол апаты болды. Үш адам қаза тапты, жет адам ауруханаға жеткізілген. Бәйдібек ауданының тұсында ВАЗ және Хюндай Соната көліктері соқтығысқан. Екеуінің де сау тамтығы қалмады. Сол жерде бір адам қайтыс болды, екеуі ауруханаға жетемін дегенше жан тапсырды. Қазір үш адам аудандық аурухананың жан сақтау бөлімінде жатыр. Санавиация мен облыстан травматолог, абдоминальды хирург, нейрохирург сынды мамандар шақыртылған. Куәгерлердің дерегінше жол апатына ұшырағандар Созақ ауданының тұрғындары. Жол көлік оқиғасының себеп салдарын полиция анықтап жатыр. Қостанайда такси жүргізушісі пышақпен қорқытқан жолаушыдан құтылу үшін полицейлердің қызметтік көлігін әдейі соққан. Күдікті ұсталды. Полицейлердің хабарлауынша, Рудныйдың екі тұрғыны облыс орталығына таксимен барған, жолаушының бірі қалаға кіре берісте жүргізуші мойнына пышақ тақап ақша талап еткен көрінеді. Ал тонаушыдан құтылмақ болған такси тізгіндеуші полицейлердің қызметтік көлігін көріп әдейі барып соққан. Көліктен шыға қашқан күдікті ұсталып уақытша қамауға алынды. Енді ол 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ешкім зардап шеккен жоқ, қызметтік автокөлікке сәл ғана залал келді дейді департамент өкілдері. Ақ көліктің ішінен бір азаматтың қашып бара жатқанын көріп қалды. Сол көшенің бойында азаматты ұстап алып, жол бойында пышақтың лақтырғанын байқадық. Сосын сол орнына жедел тергеу тобын шақырттық. Алматы облысында үш адам уланып қайтыс болды. Үлкен Ақсу ауылының алты тұрғыны мерекені тойлап, екі күннен кейін Ұйғыр аудандық орталық ауруханасына жеткізіліпті. Оларға ауыр дәрежедегі улану диагнозы қойылды. 43, 37 және 36 жастағы үш азамат жансақтау бөлімінде көз жұмды. Ол дерек сотқа дейінгі тергеп тексеру тізіліміне адам өлімі дерегімен аудандық полицияда тіркелді. Қазіргі таңда дерек бойынша қажетті сараптамалар тағайындалуымен тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Сараптама нәтижелері бойынша түпкілікті процессуалдық шешім қабылданатын болады. Ал Алматыда 22 жастағы аруды танысы белгісіз сусын ішкізіп, алдап зорлық көрсеткен. Жәбір көрген бойжеткен бірнеше ай бойы әділдік іздеп жүр. Құзырлыларға жүгінген алайда іс орнынан жылжымай тұр дейді. Элина есімді бойжеткен құрбыларымен бірге демалыс орында кеш өткізген. Біраз уақыттан соң бұрынғы танысы келіп, қызды сөзге тартып, коктейл ұсыныпты. Бір ұрттамнан кейін өзімді нашар сезініп, қатты масайып қалдым, дейді Элина. Сол кезде құрбысымен такси шақырады. Алайда күдікті бірге баруға ұсыныс тастап, қыздарды шығарып салғысы келеді. Өзі такси шақырды, құрбым түсіп қалған соң мені өз үйіне алып барды. Есімді жия алмай есеңгіреп тұрдым. Күшімді жинап қарсылық көрсетуге тырыстым. Ештеңе шықпады. Таңертең ғана есімді жиып жақындарымды шақырып, мені алып кетулерін өтіндім. Ең сорақысы екі сот медициналық сараптамада зорлықтың анық белгілері, зақымдар белгілі болды. Зорлықтың құрбаны болған бойжеткен құқық қорғау органдарына арыз жазып, қылмыстық іс қозғалды. Бірнеше ай бойы Элина психологиялық қиындықтардан жұмысына да шыға алмай қалды. 288 күндік тергеуден кейін полиция істі прокуратураға жөнелтеді. Алайда прокурор сол күні істі қосымша тергеуге жіберуді ұйғарды. Араша сұрап, бойжеткен қоғамдық қордың көмегіне жүгінеді. Вот в нашей практике мы работаем больше 6 лет. Біздің 6 жылдық тәжірибемізде бұл ең ұзақ әрі қиын істердің бірі. Себебі де түсініксіз. Өйткені дәлелдің бәрі бар, куәгерлер бар, нақты күдікті де белгілі. Осының бәріне қарамастан жәбірленуші осынша уақыт психологиялық қысымда өмір сүріп келді. Іс сотқа әлі жетпеді. Алматы қаласының прокуратурасы бұл іске қатысты ешқандай мәлімдеме жасамай, журналистердің хатына әлі жауап қайтармады. Алматы қалалық полиция департаменті сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатқанын хабарлады. Өндіріс аясында қажет сараптамалар жүргізілді. Қазіргі уақытта қылмыстық бойынша істің объективті мән-жайларын анықтауға бағытталған тергеу шаралары жүргізілуде.
22 жастағы Элина жантүршігерлік оқиғадан кейін күдікті жазасынан құтылып кетеме деп алаңдауда. Қазіргі уақытта ол бостандықта жүр. Айгерім Пернебек, Әсет Еленбаев, Астана Таймс, Алматы. Павлодарда 100-ден астам елді мекен жарықсыз қалды. Қатты дауылдан 3 ауылда ғимараттың шатыры ұшты. 56 жөндеу бригадасы қазір жұмыс істеп жатыр. Бүгін барлығына электр энергиясы беріледі дейді жауаптылар. Ал боран кезінде малшы жоғалып кеткен, оны іздестіру шаралары жалғасуда. Сондай-ақ жолда қалған жолаушылар құтқарылды. 8 адам және 2 бала құтқарылып, және 4 адам эвакуацияландырылды. 11 қаңтар күні сағат 3:20 кеткенде төтенше жағдай департаментке Баян ауыл ауданында Қаржыкөл ауыл зимовкасында малшы жоғалған туралы. Қазір осы малшыны іздестіру жұмыстары өткізіп жатыр. Ал Ақтөбе облысында Қарабұтақ Қостанай тас жолында жолаушылар автобусы бұзылып қалды. Онда 59 шетел азаматы болған, арасында балалары бар. Өзбекстан мен Тәжікстан азаматтары Шымкент қаласынан шығып, Ресейдің Челябинск қаласына бет алған. Барлық жолаушы аман есен жылыту бекетіне жеткізілді. Полиция қызметкерлері жергілікті атқарушы органдармен төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерімен бірлесіп жолаушыларды эвакуациялады. Ер адамдар мешітке, ал әйел адамдар колледж жатақханасына орналастырылды. Ол адамдардың ішінде медициналық көмекке мұқтаж адам болған жоқ. Павлодарда 52 миллион теңгеге орнатылған шаһардың бас шыршасы құлады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Бірнеше күн бұрын дәл осы өңірде жасанды мұз қалашығы еріп кетті. Жаңа жылдық безендіруге жыл сайын бюджеттен қыруар қаржы бөлінеді, бірақ мерекені сезінеміз деп миллиондарды желге ұшырып жүрген жоқпыз ба? Толығырақ Сүндет Оралбек айтсын. Бас қаладағы мына алаңда әдетте мұз қалашығы салынатын, түрлі бейнені тамашалайтынбыз. Бірақ биыл қардың кеш жауғанынан ба, әлде басқа да себептері бар ма, биыл жасанды қалашық тұрғызылмады десе де мұз айдындары соғылып, тұрғындардың коньки тебуіне жағдай жасалған. Бірақ жалтыраған мұздың бетін қар басып қапты, тазалау жұмыстары енді жүргізіліп жатыр. Тек мынадай фотозоналарда суретке түсіп атмосфераны сезінесің. Бұл елордадағы бас шырша, биіктігі 25 метр, сәнді ойыншықтармен, өрнектермен, строп шамдармен безендірілген. Бұдан бөлек мегаполисте үлкенді кішілі 60 сығанақ тебетін орындар тұрғызылды. Бұған әкімдік 800 миллион теңге бөліпті. Қала тұрғындармен қонақтары бұл игіліктерді қыс бойы ақысыз қолданатын болады. Демалыс орындарын құру аудандардың өз құзырында. Биыл Сарыарқа ауданы 146 миллион теңге, Байқоңыр ауданы 83 миллион теңге, Алматы ауданы 105 миллион теңге, Есіл ауданы 352 миллион теңге, Нұр ауданы 150 миллион теңге бөлген. Жаңа жылдың сәнін келтіру үшін жыл сайын қыруар қаржы бөлінеді, бірақ қойылған шыршалардың көбі өртеніп немесе құлап жатқанын көз көрді. Осындайда миллиондаған қаражат болмашы дүниеге жұмсалып жатқан жоқ па деген сұрақ туындайды. Осымен қызық еді жаңа жыл енді. Бәрібір жаңа жыл болғаннан кейін осындай заттар қойылу керек болсын, дұрыс деп ойлаймын. Әрине қажет жоқ, ол бюджеттен ақша бөліп бір алған елканы 5 жыл ойға болады ғой. Сезіну керек қой жаңа жыл екен. Павлодарда мұз қалашығы еріп 53 миллион теңге желге ұшты деп шулағанымызға көп болған жоқ. Күні кеше бас шыршасы қатты желден құлап қалды. Оны сатып алуға әкімдік 52 миллион теңге жұмсаған. Әкімдік өкілдері шыршаны жинап тастағандарын хабарлады. Шыршаның негізгі құрылымы зақымдалған жоқ, ешқандай ақау болған жоқ, тек қана қосымша элементтері, кейбір элементтері ғана зақымдалған. Сондықтан бұл шырша алдағы уақытта да пайдаланылатын болады. Қостанай облысы Жетіқара қаласында кәсіпкер шаһардағы бас шыршаны бұзып алып кеткен. Себебі әкімдік қылқан жапырақтының құнын төлемеген. Жеткізуші айтылған уақытта жаңа жылдың символын құрған, оны қала әкімі мереке қарсаңында келіп өзі шамын жаққан екен. Кейіннен тапсырыс беруші тарап шыршаның талапқа сай еместігін айтып, қаржысын беруден бас тартқан. Аяз ата мен шырша сәйкес келген жоқ. Технический спецификация. Өткені аяз ата ол деген пластиктен жасалған болу керек еді. Олар сымдалды, таяқ алды, соған сым байлап мишура іліп қойды. 28 желтоқсанда біз деген оларға жібердік. Қатты сәйкес келмейді деп. Содан кейін олар келді, шешіп алды, алып кетті. Енді деген біз сотқа береміз. Жаңа жылда көпшілік шынайы қылқан жапырақтыны төріне қойып қойғанды құп көреді. Уақыт өткесін оны қоқысқа тастауға тура келеді. Қарағанды хайуанаттар бағы осымен 10 жыл қатарынан мерекеден қалған шыршалар мен қарағайларды қабылдауда. Мейрам қарсаңында кесіліп кейін қоқыстарда қалатын қылқан жапырақтылар жануарларға қорек әрі табиғи төсеніш бола алады. Сондықтан хайуанаттар бағының күзетшілері өсімдіктерді күн-түн демей қабылдап жатыр. Биылдың өзінде 50-ден астам жасыл ағаш осындағы мақұлықтардың қажетіне жарады. Маралдар, бұғылар түгел енді қорқытанады ғой.
осымен сонымен қорқытанады. Анау хайвандар тоже искелеп қорқытанып, неді ойнап, неді сол үшін сосын анау асты түсуге малдарға текке далда шырып қалғанша пайдалы ғой мында. Мен өздерің көресіңдер, өздері ақырын-ақырын жеп атырмына маралдар, жолбарысын балалар ойнайды, солармен тырнақтарын неде тазалайды. Қалған өңірлерде осы қарағандылықтардан үлгі алу керек. Әйтпесе қаншама қылқан жапырақтылар қоқысқа кетіп жатыр. Сүндет Оралбек, Валик Федоров, Астана Таймс. Алып сатарларға азық түлікпен тауар құнын негізсіз өсіруге жол бермейміз. Сауда министрі осылай деп мәлімдеді. Әсіресе өңір әкімдері бағаны бақылауға күш салуға жет, тұрақтандыру қорын қадағалап, негізгі факторлардың алдын алулары тиіс. Облыстарда және еліміздің ірі қалаларында тұрақтандыру қорлары бар. Онда күрделі кезеңдерге арналған тауарлар сақтаулы тұр. Сондықтан тапшылықты сылтау қылып, бағаны көтергісі келетіндерге жол жоқ дейді мамандар. Оның үстіне халық тұтынатын азық-түлік тауарларының 80% өзімізде өндіріледі. 18 әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру үшін кәсіпкерлерге қолдау көрсетеміз. Олар қоймаларда азық-түлік қорын артығымен толтырып қояды. Осылайша тапшылықтың алдын алып бағаны ұстап отырмыз. Маңызды тауарлардың көбі өзімізден өндіріледі. Жалпы ел экономикасы Орталық Азиядағы ең елеулі номиналды өсуді көрсетті. Мемлекет басшысы өзінің жақында берген сұхбатында елдің жалпы ішкі өнімі қазіргі бағамен 259 миллиардқа жеткенін айтқан еді. Жан басына шаққандағы көрсеткіште өсіп келеді. Сондықтан тұрақты уақытта азық-түлік бағасын негізсіз өсіруді ойлағандар жазадан құтылмайды дейді жауапты ведомство. Мемлекет тарапынан бағаны бақылау жойылмайды. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар тауарлардың негізсіз қымбаттауына жол бермейміз. Бірақ заң бұзушылықтар мүлдем жоқ дей алмаймын. Анықталған бойда олар заңмен және біздің желмен қатаң жазаланады. Бағаны бейберекет өсіретіндер бар. Әсіресе алып сатарларды министрлік қатаң бақылауға алғандарын айтты. Осындай қадамдардың нәтижесі болса керек, көпшілік азық-түліктің құны қалыпты деп отыр. Бағалардан өзгеріс байқалмадым. Әзірше азық-түлік киімнің бағасы өзгеріссіз деп айта аламын, қиындықсыз ала аламын. Әзірге қол жетімді. Негізі қол жетімді, былай қатты байқаған жоқпын, ол бағалардың өскенін. Қол жетімді, азық-түлік бар. Мемлекет тарапынан бағаны тұрақтандыру жүйесі жұмысын жалғастыра бермек. Тек өзектілігін жоғалтқан бір механизм ғана алынады. Яғни бағаны бақылау аяқталғанша тауар құны қымбатта бүлгіретін. Ал қазір бұл жұмыстар бірден оперативті түрде жасалуда. Ақбота Базарбай, Алмаш Жолыбаев, Астана Таймс. Бидайдың жыры біткен жоқ. Қостанай облысының шаруалары элеваторлардың астық қабылдамай жатқанын айтады. Өткен жыл өңір диқандары үшін қиын болды. Ауыр айының қолайсыздығынан бітік шыққан бидайын дер кезінде оралмады. Ал ылғалға бөккен астығын элеваторлар қабылдамай жатыр. Өнімнің 80% 4-ші, 5-ші сұрыпты бидай. Оны кептіру керек, әйтпесе көгеріп, бүлініп қалпы басым. Шаруаларда шамамен 2 миллион тоннадан астам өнім бар, қоймасы жоқтардың астығы далада жатыр, дейді диқандар. Әкелген азықты бір элеваторда қабылдамайды. Бәрі лицензия алған, сол себептен 94 мың тонна бұйыл біздің Қостанай өңірінен закуп болды. 96 мың тонна берілді, бірақ та қаши бір айдан артық жиналды. Егер элеваторларды нормально қабылдап отса, ал әкелген азықты, ол одан да көп болар еді. Әкімдік берген үйде сасық иіске тұншығып отырмыз. Қызылордалық көп балалы және әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға берілген баспанада тұратындар осылай деп шағымданды. Айтуларынша 2022 жылдың күзінде бұл үйлер тұрғындарға уақытша паналауға беріліпті. Өте ескі ғимаратта кәріз жүйесі істен шыққан, ауыз су, жарықтың да жайы мәз емес көрінеді. Ұлболсын Мұрзабек 5 баланы жалғыз тәрбиелеп отыр. Бұл үйде 1,5 жыл бұрын көшіп келген. Әкімдіктегілер үй кезегі келгенше тек коммуналдық төлемдерді төлеп тұратынын айтқан. Кәрі жүйесінен шыққан иіс қолқаны қабады. Ғимарат ескі болғасын, мәселе шашетектен. Тығылысып бір бөлмеде жатамыз, тамақ дұрыс істей алмаймыз, иіс шығады газдың. Балоннан қорқамыз, свет 2-3 рет тоқшайнегім кәдімгі от шығып несет қорқып балдармен. Бір екі рет бардым, баспана, уақытша баспана дұрыс жерден бересіздер ма деп. Ұнамаса квартираға шығыңдар деп айтты.
сын амал жоқ отық мүшеді. Тұрғындардың айтуынша мұнда жарық жиі өшіп әбігерге салады екен. Ал 29-шы 90 күні бір пәтерді жауын шарпыған 21 жастағы мүмкіндігі шектеулі қыз ескі тұншығып көз жұмған. Тұрғындар өрт электр сымдарының қысқаша тұйықталуынан болуы мүмкін деп үрейленіп отыр. Мәселесі қордаланған баспанада тұратындар бәрінен бұрын балаларының денсаулығына алаңдайды. Осындай ат жағдайдағы үй канализация жоқ. Ауысу туалеттен шет балдар, балдардың бәрі қышмамен ауырлады. Тышқан деген төбеге жекірді. Сіз қыз звондадық біз. Қала әкімдігі үй тұрғын канал неге договорға отырсын, біз бірақ дезинфекция жасаймыз дейді. Жағдайға әкімдіктегілер де жақсы қанық, дегенмен үйді пайдалануға бергенде демеушілер арқылы күрделі жөндеуден өткіздік дейді олар. Сондықтан мәселе тұрғындардың өзінде деп отыр. Қазір әртүрлі отбасы бар, бала шағалы дегенде сол жаңағы кәрі жүйесіне жаңағы неше түрлі тұрмыстық заттар, басқа да заттар тастау салдарынан ол бітеледі де, сол себебі бұл істен шығады. Бір айдан кейін осы жағдай тағы да қайталанып отыр. Қазір қала әкімдігі тарапынан ахау актісі дейміз ғой, жасалып қазір қажетті материалдарды алу жұмыстары жүргізілуде. Жыл соңына дейін қалада 600-ге жуық отбасына жаңа үйдің кілті табысталады. Бірақ өлместің күнін кешіп отырмыз деген 15 отбасының ол тізімде бар жоғы белгісіз. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда. Қазір ақшаң болмаса өлуге болмайды. Қымбатшылық жерлеу рәсіміне де жеткен. Қарапайым жер мен құлпытас орнату үшін миллиондаған қаржы керек. Оны ойламағанда күтетін қонағың тағы бар. Адамдар бақилық болған туысының жаназасына шашылып, дастархан жаймаса, марқұмды жер қабылдамайтындай қорқады. Ел күліп кетеді деп шаш етектен шығынға батады, тіпті несие алады. Өлімді тойға айналдырып жүргендер кім? Аружан Задабектің материалы. Қазақта тау бесіктен жер бесікке дейін деген сөз бар. Рас ау, бала дүниеге келгенде тойлаймыз, қуанамыз. Ал осыдан кейін оқимыз, дамимыз, мансап қуып, жетістікке жетеміз. Кейде шалыс басып, қателесеміз, өмір ағымымен жүземіз. Бетімізге әжім түсіп, қартаямыз. Осылайша тал бесікке түскен адам жер бесікке де түседі. Қазір жақыннан айрылған адам қайғырады алмайды. Ел күлет деп дастархан мен шапан тақияға қайдан ақша табарын білмей дал болады. Аста төк дастархан жайып шашылатын халық оның дұрыс емес екенін мойындайды. Сонда да даңғазалық пен дарақылықты доғар алмай келеді. Той сияқты болып кетті ғой. Адам кейбіреулер барған жерде қайда отырғанын ұмытып кетеді. Даурығып сөйлеп нетіп. Сосын дастарханды керемет көкөністер қойып соларды. Артық деп ойлаймын. Май қою керек, бауырсақ қою керек, шелпек сондай. Салатыға дейін қояды ғой ендік. Бұл енді ысырапшылдық деп ойлаймын. Бұрын малдар болған уақытта, сол уақытта құр мал басып кетпесін деп қоршап қоятынды. А қазір даже общий қоршау бар, сол жетеді. Даже қоршаудың да керек жоқ. Өлім бардың малын шашат, жоқтың артын ашат дейді. Қазір қайтқан адамның қырқында, жүзінде, жыл садақасында тост айтып, сөз сөйлеу үрдіске айналған. Тіпті мейрамханаға жиналған жұрт марқұм туралы еске алу бейне ролигін тамашалайды. Қарызға батып, өлген адамды жаңдай аста төк дастархан жасап, тойдың дастархан жасап шығарып салу деген, және оның бір ғана жаназа болса мақұл ғой. Екі күннен кейін жаңағы жетісі деп тағы шақырып жатады, қырқы деп тағы шақырып жатады. Өткенде бір жігіттің қырқына бардық. Не деген аста төк дастархан, анау нан деген үйіліп қалып жатыр. Қазір желіні ашып қалсаң, діни рәсім жасаумен айналысатын агенттіктердің де жарнамасынан көз сүрінеді. Солардың біріне хабарласып көрдім, ә дегеннен қандай қызмет көрсете алатынын тәптіштеп тұрып түсіндіріп берді. Ақшасын берсең, жерлеу рәсімін толықтай ұйымдастырып беруге дайын агенттік өкілі өлген адамның жақындары тек дайынға келеді деді. Және қабырғасы өзінің ішіндегі 250 кірпіші, бетіндегі 4 плита перекрытия бетонный. Бас ағашы жұмысымен бәрімен бір рет жерлеу кезінде көліктер беріледі. Қанша болады вообще? 160 мың теңге болады. Мазар салу бәсекесіне тосқауыл қоялар емеспіз. Күмбезді зират салып, қымбат құлпытас орнату сәнге айналғандай. Кәсіпкерлерде сіздің талғамыңызға, қалтаңыздағы теңгеңізге қарай қалаған тасыңызды жасап береді. Мәселен, жасыл түсті граниттен қойылған құлпытас қоршауымен 1 миллион 200 мың теңгеге барады. Оның өзі тапсырыспен 21 күнде дайындалады. Ал жай мәрмәрдан қойылатын құлпытас 500 мың теңгеге шығады.
Қолбұтастар, иә, әрине, мынау қазақ бұзға енді бір жағынан өзімізді ұяламыз. Біреу бай болады, біреу кедей болады, әркімнің қалтасына қарай ғой енді бәрді. Иә, соңғы сапарға шығарып салу үшін соңғы тиынды санап береміз. Қазан-қазан ет асып қатар-қатар дастархан жаю дәстүрімізге дендеп енді. Мұндайды көпшілік көңіл айтуға емес, көз сүрінер дастарханнан дәм тату үшін барама деп ойланып қаласың. Аружан Задабек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Атырауда тоқтап қалған газ өңдеу зауытының құрылысына жан бітті. 2021 жылы басталып бірнеше мердігер ауысқан еді. Былтыр қыркүйектен бері құрылыс қарқын алды. Қашаған кенішінен шығатын ілеспе газды кәдеге жаратуға арналған аталған зауыт құрылысымен танысуға мәжілісмендер арнайы барды. Жылына 1 миллиард текше метр газ өңдейтін кәсіпорыннан болашақта 727 миллион текше метр пропан, бутан секілді тауарлы газ, 218,5 мың тонна түйіршіктелген күкірт шығатын болады. Жоба құрылысы 2025 жылдың аяғында аяқталуы тиіс. Қашаған кенішінен шығатын ілеспе газдың құрамында 17% күкірт сутегі бар. Зиянды қалдықтарды тазалап, кәдеге жарату басты мақсат, дейді жоба өкілдері. Сондықтан завод күрделі болып келеді. Сол завод өңдеген кезде күкірт сутегі күкірт тазаланып, 2-3 сатыдан өтіп тазаланып, күкірт гранулирован күкірт болып сатылуға жоспарланып отыр. Негізгі басқа тауар газ, пропан, бутан күкірттен таза болады. Немесе құрамы біздің қойған талаптарға сәйкес келеді. Қазір мұнда 700-ге жоқ жұмысшы еңбек етуде, жазға қарай 2000-ға дейін артпақ. Ал зауыт іске қосылғанда 600 адамға тұрақты жұмыс орны ашылады. Айта кетейік, мұндай жобаларды көршілес облыстарда қолға алған, осылайша тұтынушылар сұранысы қанағаттандырылмақ. Біздің еліміз үшін, Қазақстан үшін стратегиялық маңызы бар экономикамызға осы жоба. Сондықтан біздің еліміздің президентінің ерекше қадағалауында тұр осы жоба. Энергетика министрлігінің болжамы бойынша 2025 жылға таман 27,7 миллиард текше метр газ тұтынамыз екен. Ал енді 30 жылға көзді жүгіртсек болай. Ол деген 35 миллиардқа дейін өседі екен. Сондықтан осы заводтар, осы газ өндеу заводтар бізге, елімізге, тұрғындарымызға өте қажетті жобалар болып есептеледі. 15 жыл бойы құжатсыз жүрген Венера Құрбаназарова Қазақстан азаматтығын алды. Жылдар бойы талай органның табалдырығын тоздырған келіншек әбден қажығанын айтады. Бірақ Шалғайдағы ауылға келіп, мобильді қабылдау жүргізген Аманат партиясының өкілдері оның үмітін оятып, қол ұшын созды. Осылайша атамекенін аңсап келіп, қатарымызға қосылған қандастарымыздың қатары тағы бір азаматпен толықты. Венера Құрбаназарова 2009 жылы Өзбекстаннан көшіп келіпті. Кейін тұрмыс құрып, Батыс Қазақстан облысына қоныс аударады. Қазір күйеуімен бірге 3 бала өсіріп отыр. Бірақ келіншек сол кезден бері құжатсыз жүр. Отанына оралған қандасымызға жеке басын куәландыратын құжат әперуге әкімдердің де әлі келмепті. 3 емес 4 балалы болдық, даже бармаған жеріміз жоқ. Бардық, тек қана бізге уақытша документ берді. Ол уақытша документпен мен көп ешқайда жұмыста істей алмаймын. Пособия бәрінен қағылдық, ешқандай ештеңе іліккен жоқпыз. Сосын амалсыздан осы Аманат партиясына келіп, Тасқал ауданының сол кісілерінің арқасында, айтуыр 2024-те документілі болып, бәріне қазір іліп жатқан жағдайымыз бар. Халыққа көмек партиялық жобасымен облыстың түкпір-түкпірін шарлаған партиялықтар қоғамдық қабылдау тұрақты жүргізеді. Осы кездесу арқылы көп жұмыс атқарылды. Кеңеспен көмекке мұқтаж жандарды күттірмей, оларға өзіміз барамыз. Олардың шағымын мемлекеттік органдарға жеткізіп, мәселесі оңымен шешілуіне күш салдық, дейді партиялықтар. Венераның сөзі, жаңа айтқандай, жетті жүрегімізге. Мүмкіндік болса, қолымызға келгенше көмектесуіміз керек дегенде ойға келдік. Көлігіне, баратын пәтеріне, жаңа құжаттарына барлығына қолымызға келгенше жаңағыдай ақшалай, қаржылай көмегімізді беріп, сол анан звонда бәрін тапсырдым, келдім деп сол құжатын күткенше біз де сол кісімен бірге асыға күттік.
Венера бүгінде жұмыспен қамту орталығына тіркелген. Енді өз мамандығы бойынша қызметке тұрып, немесе ұнаған жұмысына орнала салады. Құжаты түгелденіп, көңілін демдеген келіншек енді жәрдеме қалу үшін балаларының құжаттарын рәсімдеуге кіріскен. Былтыр Аманат партиясының облыстағы қоғамдық қабылдауына түскен 2000-нан астам өтініштің тең жарымы оңмен шешілген. Олардың дені әлеуметтік мәселелер. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал. Мәжіліс депутаттары аймақтарды аралап тұрғындармен кездесуде. Мәселелерін тыңдап, шалғай ауылдардың да жай күйімен танысып жүр. Қызылордаға арнайы сапармен келген Мұрат Абенов 7 күнде барлық ауданда болып тұрғындармен тілдескенін айтады. Сонымен қатар еңбек ұжымдарының да мәселелеріне құлақ түрді. Қызылорда облысының кәсіподақтар орталығы аумақтық бірлестігінде болып, жұмысшылардың құқықтары мен мүмкіндіктері туралы сөз қозғады. Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасы негізінде аймақта атқарылып жатқан жұмыстарға да тоқталды. Қай ауылға барамыз, жаңа жол салады. Мына жерде амбулатория, мына жерде мектеп, мына жерде жаңағы ФОП. Сонда азаматтар айтады, бұндай қаржы салынатса, ғимараттар салынатса, жолдар салынатса, электроэнергия жүргізіватса, әрине, ауылдан көшіп кеткен жастар қайтып келіп жатыр ауылға дейді. Не, қазір жұмыс орындары ашылды. Былтыр 37 мың азамат әскер қатарына қосылған, оның 16 мыңнан астамы қарулы күштерге жіберілді. Өткен жылы әскердегі 4 мыңнан астам азаматтың несиесін төлеуге уақытша демалыс берілген. Ұлттық бірыңғай тест тапсырмай жоғары оқу орындарына түскендері бар. 1200-ге жуық әскери экономиканың нақты секторында сұранысқа ие мамандықтар бойынша даярлықтан өтті. Мерзімді әскери қызметтің әскери қызметшілері мемлекет есебінен заттай мүлікпен, тамақпен және ай сайынғы ақшалай үлеспен қамтамасыз етіледі. Техникалық, кәсіптік, жоғары білімі бар әскери қызметшілер 6 ай қызмет өткіргеннен кейін келісім шарт бойынша әскери қызметке кіруге құқылы. Өткен жылы бұл мүмкіндікті 852 сарбас иеленді. Алматыда ниет санатындағы жастарға арналған 8 комьюнити орталығы ашылды. Мұнда жастарды қолдау үшін қажет нәрсенің бәрі бір жерде жинақталған. 14-35 жас аралығындағы тұрғындар мемлекеттік бағдарламалар бойынша кеңес алып, психологиялық және заңгерлік көмекке жүгіне алады. Бұдан бөлек өз уақыттарын тиімді өткізіп, жұмысы жастарға арналған қысқа мерзімді оқыту курстары аясында жаңа мамандықты үйренуге мүмкіндігі бар. Бір айлық курс өте қызықты өтті, көп нәрсені өзіме алдым, және өзімнің артымнан достарымды шақырып, қазір осы жерде достарым білім алады және оқиды. Осы курстардың жастарға деген пайдасы, кейбір жастар өздерінің мамандықтары өздеріне ұнамаса, олар осындай курс арқылы басқа мамандықтарды оқып, ұнайтын мамандығымен жұмыс жасай алады. Аталған орталықтардың басты мақсаты жастардың жан шақты дамып, қоғамда өз орнын табуға қолдау көрсету. Алматыда 680 мыңнан астам жас тұрса, соның шамамен 7,13% ниет санатына жатады. Яғни жұмыс демейді, не оқымайды. Қаланың 2025 жылға дейінгі дамыту бағдарламасы аясында алдағы уақытта тағы 8 комьюнити орталық ашылмақ. Бізде онлайн платформамыз бар, жас Алматы деген. Сол платформаға кіріп, сол жерде толыққанды ақпаратты алып, сол жақта да курстарға негізде тіркелсе болады. Жалпы енді комьюнити орталықтардың көлемі әртүрлі, кем дегенде 300 шаршы метр бір комьюнити орталықты. Яғни бір комьюнити орталықтарда бізде кем дегенде 100-150 адамға дейін жалпы бір сәтте түрлі көмектерді ала алады. Астана телеарнасын көріп отырғаныңыз үшін рахмет сізге көрермен. Бүгін бүкіл әлемдік рахмет айту күні. Халықаралық мереке 2008 жылдан бері Біріккен Ұлттар Ұйымы мен ЮНЕСКО-ның бастамасымен тойланады. Мейрамның мақсаты айналадағы ізгілікті байқап, ризашылық білдіру. Қарапайым құндылықты тілшіміз Айсәуле Сезбек қала тұрғындарына насихаттап көрді. Қаңтардың қара суығында қаланы қардан тазартатын жандардың еңбегі ерен, бірақ күнделікті күйбең тіршілікте бұл қызметтің маңызына мән беріп, рахмет айту туралы ойлана бермейміз. Бүгінгі бүкіл әлемдік рахмет айту күнін пайдаланып, мен осы тазалық жанашырларына өзімнің жылы лебізімді білдіргім келеді. Қаламызды көркейтіп, қардан тазартып, жолымызды ашып жатқаныңыз үшін сізге көп-көп рахмет. Мынау сізге менің атымнан. Жұмысыңыз жана берсін. Сіздің осы ерінбей еңбек етіп, қаламызды тазартып, көмектесіп жатқаныңыз үшін сізге көп рахмет айтамын халықтың атынан. Мынау кішігірім болса да менің атымнан сыйлық қабыл алыңыз. Рахмет айту қоғамдағы коммуникацияның сапасына тікелей әсер етеді, дейді психолог. Сонымен қатар отбасындағы қарым-қатынастың беріктігі де уақытылы алғыс білдіруге байланысты көрінеді. Рахмет айтылған кезде адам өзінің істеп жатқан жұмысының
маңызды екенін, қажетті екенін сезінеді. Және арғарай сол жақсылықты істеуге мотивация алады. Рахмет, рахмет сөзінің айлыққа қарағанда әлде қайда әсері мықты. Айлық алған кезде мен бұл жұмыс істедім, но мен ақым, мен бұны алуым керек еді. Бірақ рахмет айтылған кезде біз одан материалдық емес, рухани ләззат аламыз. Жақсылық істеген адам бірінші кезекте өзі ләззатқа кенеліп қуанады, ал рухани ләззаттың материалдыққа қарағанда сезілуі мен есте қалуы әлдеқайда ұзақ. Әр бұл рухани шаттануды қайта-қайта сезіну эффектісі бар. Мен де қала тұрғындарына көмектесіп, өзімді бақытты сезінгім келді. Апай, ауырма көмектесіп жіберейін ба? Көмектесіп жіберейін әкеліңіз. Сізге кішкене қар көріп көмектессем бола ма? Демала тұрыңызшы. Бүгін алғыс айту күні екен. Рахмет айту күні. Апай, давайте я вам помогу. Нет, спасибо. Давайте помогу я вам. Спасибо, спасибо, спасибо. Не надо? Нет, нет. Вам же тяжело, апай. Давайте я вам помогу до остановки. Спасибо. Халамайды. Көтеш жүрейін біреуін, жептейін үлгі? Ей, давайте көтеш жүрейін біреуін, давайте. Қай жерге барайын? Ағай, тағы көмектесетін бар ма? Көтерсейін ба? Кетке алар ба? А? Кетке алар. Көтеш жүрейін. Нан, сізге қой жеріңіз бейін үстімен. Онда сіз бейтіп ала саласыз ба? Негізі қоғамда ер адамдарға да бай, көңіл бөліп, қолғабысынды тегіссең, олардың да жаны жадырап қалады екен. Біз әдетте әйел адамдарға ғана бай көмекке ұмтылып жүреміз ғой. Мынау ағайлардың кәдімгідей қуанып қалғанына өзімді бақытты сезініп тұрмын. Девушка, у вас очень красивые глаза, прям сдалека видно. Спасибо. Хотела вот это сказать. Все. Спасибо. Ағай, көмектесейін ба? Маған ақшадай алып берсің ба? А? Тамақ алып берейін ба? Жүріңіз, жүріңіз. Заттарыңыз көмектесіп жіберейін ба? Мен ақшадай көмектесем, мен тамақ берейін. Таңыз енді, бар осы менде. Жақсы болсын. Жүріңіз, аялдамаға дейін апарып тастайын. Жақсы, жақсы. Байқап жүріңіз енді. Аха, күн суық. Перчаткаңыз киіңіз. Кетті мұндағы. Сау болыңыз. Міне енді қолымыздан келгенше қала тұрғындарына былай да көмектесуге тырыстық. Ең бастысы ниет және айналамыздағы осындай бір-бірімізге көмектескен сәттерде рахмет айтуды ұмытпайық. Тек осы бүкіл әлемдік рахмет күнде ғана емес, жалпы бір-бірімізге назар аударып, қол үшін беріп және сол үшін рахмет айтуды ұмытпасақ екен деймін. Айсәуле Сезбек, Астана Таймс. Рас, бір-бірімізге алғыс айтып жүрейік. Осымен тәмам, алда орыс тіліндегі шығарылым. Аман болыңыздар.